Алматыда самбодан қала біріншілігі аяқталды. Бұл сынға жоғары оқу орындары мен әскерилер арасынан 12 команда қатысты. Осы жарыста оза шапқандар Алматы құрамасына алынды. Енді олар ересектер арасында ел біріншілігіне қатысады. Жақындаған Алматы қаласы самбо федерациясына жаңа басшылық келген болатын. Қауымдастық тізгінін ұстаған Бақтияр Қонақынов бірден іске кірісті. Әл-Фараби атындағы Қазақ мемлекеттік ұлттық университетінің спорт кешенінде кіл мықтылардың басын қосқан мамандар қала біріншілігін ұйымдастырды. Самбо күрес өздеріңіз білесіздер, қазақшада дзюдода бәріне күресе береді. Бәрі ұқсас күрестер. Соған орай енді келешекте жоспарларымызда осы Алматы қаласының әкімшілігінің үлкен жүлдесін берсек деп халықаралық дәрежедегі көрші мемлекеттен Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстаннан, Түркменнен, Ресейден келеміз деген командалар көп. Спорттық және әскери самбодан сынға түскен 100-ден аса спортшының арасынан бабы келіп бағы жанғандар топ жарды. Атап айтар болса Қанат Рамазанов, Жасылан Отарбек, Батыр Мұқатаев, Бақыткелді Ертуған, Дидар Сатыбалды секілді жігіттер өз салмақ дәрежелері бойынша Алматы қаласының чемпиондары атанды. Бүгінгі жарыс мынау қала біріншілігі, мынау Қазақстанға іріктеу. Қазір осы 28 февральда Жезқазған қаласында самбо күресінен Қазақстан біріншілігі болады. Соған дайындап жатырмыз. Осылардан мықты-мықты деген бірінші, екінші номер балаларды дайындап, осы Қазақстанға Қазақстан біріншілігін апарамыз. Федерация басшыларының алда үлкен-үлкен жоспарлары бар. Ел біріншіліктерінде үздіктер қатарынан көрініп, әлемдік жарыстарда ел намысын абыроймен қорғап шығатын таланттарды тәрбиелеп шығарсақ дейді. Жандос Айтбайұлы, Мұхит Құдықбаев, Хабар 24, Алматыдан.